Күн сенбі болса да, елорда көшелерінде жүргінші көп дейді біздің тілшіміз. Пошта бөлімдер мен банктер жұмыс істеп тұрған жоқ. Дегенмен, келушілер нысан есігі ашылып қалама деген үмітте дейді. Қазір құрылысты күндерінің алдында сатып алушылар да жүр. Жалпы, жағдайды арна тілшісінен білсек дейміз, дәл қазір әріптесім Бірлік Берікұлы бізбен тікелей байланысты. Бірлік, армысыз, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Динара, айтқаныңмен толықтай келісемін. Біз қазір міне таңсәріден бері елордадағы бірқатар нысандарды аралап көрдік, бардық, көз жеткіздік. Таңсәріден бері банктік ұйымдар, банктер және қызмет көрсету орындары, сонымен қатар басқа-басқа, енді құрылыс елордада тоқтамайтыны белгілі ғой. Жалпы Қазақстанда құрылыс қарқын алған кезеңде оның тоқтауы мүмкін емес. Сондықтан тұрғындардың барлығы құрылыс жабдықтарын сатып алу үшін құрылыс дүкендеріне баратыны бесенеден белгілі. Осыны есепке алып, біз таңсәріден бері құрылыс дүкендеріне бірінші кезек барған болатымыз, алайда ол жерлердің таңғаларлығы ешбір адам болмады. Сонымен біз елорданы аралай келе осы Қазпоштаға келген болатымыз. Бұл жерде санаулы шамамен бір сағаттардың көлемінде осында бір 10 шақты адам, тіпті одан да көп адам қаумалап жүрген болатын. Көзіміз шалды, келіп тоқтатты, келіп сырластық, сөйлестік, олардың айтарлары бар екен. Бірақ не үшін мұнда келгендері белгісіз болды. Себебі Қазпоштаның сыртында жазылып тұр: сенбі, жексенбі, демалыс күндері жұмыс істемейміз деп. Десе де халық үмітін үзбей келген екен. Не үшін, оны біз бірге тыңдап көрейік. Қазір режиссерларымыз олардың пікірін қосады. Абай көшесіндегі Қазпоштаға келгенбіз, жабық тұр. Біз ана бейбітшілікке де бардық, ояқта жабық. Не деген сұмдық, мен білмеймін, түсінбеймін. Біз ақша алуға келдік, например. Бізде халықта қазір ақша да жоқ, ештеме жоқ, қиналып кеттік. Тездетіп жұмыстарымыз ашуды өтінеміз сіздерден. Бәрі қиналып жатыр қазір. Мынау коронавирус болғалы жұмыстардың бәрі жабық. Мынаның бәрін ашуды сұраймыз. Мынау халық, қарапайым халық, не істейміз? Июньге дейін, июль айына дейін жауып жатыр деп айтып жатыр. Не істейміз мысалы? Қазпоштаға келіп 2600 теңге ма сондай төлеу керек екен. Соны төлесең не береді екен дейді. Сол 40500. Соған бола келіп тұрмын мен осы жерге. Менде де 4 бала шағам бар. Ешқандай пособие алмаймын мен үкіметтен. Мен жұмыс істемеймін официально. Соңғы айтқан тұрғынның сөзін мен толықтыра кетейін. Оның айтуы бойынша ол тіпті 42500 теңгеге өтінім тастамаған, бірақ оның шоты бұғаттаулы болғандықтан осы Қазпоштаға келіп 3000 теңге көлеміндегі ақшасын төлесе, оның шоты бұғаттан алынып, және 42500 теңгеге өтінім тастауға мүмкіндік болады деген болатын. Ал енді мында келген халық қандай мақсатта келді? Сонымен бірінші, өткен апталарда, өткен күндері демалыс күндеріне қарамастан халықтың айтуы бойынша жұмыс деген екен. Себебі міне сағат 10-нан бастап кешкі сағат 16:00-ге дейін Қазпошта жұмыс істейді деп жазылған, бірақ бұл жерде сенбі, жексенбі күндері демалыс деп жазылмаған болатын. Ал мынау ішкері жақтағы есікте, міне бастапқы есікте ол жерде жазып қойған: сенбі, жексенбі күндері жұмыс істемейміз деп. Халық әрине үмітін үзген жоқ, осында соңына дейін тұрды. Міне әлі де, өздеріңіз көріңіздер, әлі де келіп жатқан адамдар бар, сырттан сығалап қарап кетіп жағалап жүр. Барлығын көкейін кернеген, бірақ мәселе, көпшіліктің көкейін кернеген бір мәселе осы 42500 теңгені алу барысындағы олқылықтарды жою керек және төлемдер жасау керек. Ішінде қартты адамдар да бар, олар әрине онлайн интернетті пайдалануды білмегендіктен Қазпошта көмегіне жүгінуге келгендігін айтып жатыр. Осының алдында біздің түсірілім тобымыз бірнеше материал жасап, дәл осы Қазпоштаның алдында қаумалаған адамдарды көрсеткен болатын. Міне күзетшілер ғана кіріп шығып жүр, жабық болатын. Сонымен өткен апталарда біздің түсірілім тобымыз біраз материал жасап, осы Қазпоштаның алдында қаумалаған адамдарды сіздерге көрсеткен болатын. Байқаған шығарсыздар, бұл бірінші кезекте мынау сақтық шараларын, яғни ережені бұзған болып табылады. Сондықтан Қазпоштаның алдына алдағы уақытта тағы да адамдардың көп келетінін білген болу керек. Міне ара қашықтықты сақтау үшін арнайы, міне кемінде 2 метр қашықтықты сақтау үшін осындай ақ белгілерді қойған екен. Осы жерде міне тіпті ары қарай мынау саябақ жаққа қарай жүретін жолдарды да, мынау тротуар дейміз, мына жаяу жүргіншілер жүретін жолдарды да міне осылай ақ белгімен белгілеп қойған. Ол әрине ара қашықтық сақтау үшін. Енді қазіргі таңда оған дәл үймелеп тұрған, қаумалап тұрмаған адам болмағандықтан біз нақты айта алмаймыз. Ал енді
Елордада жалпы ахвал осында енді. Шыны керек, сол жақтағы жағалау тып-тыныш, ал оң жақтағы жағалауда бірең сараң адамдардың жүргені болмаса, былай адамдар аз. Себебі оған бірінші кезекте кеше жаңбыр болды, бүгін міне тағы да таңертең жаңбыр жауған болатын, күн салқын, сезіліп тұр, ораза үйде жатқаны дұрыс шығар. Бір шетінен ойлаймыз, Рамазан айы тұспа-тұс келді деп кейбіреуі сан соғып жатады, бірақ бәлкім бұда дұрыс пе екен. Әрістің қайыры бар, жоққа сабыр, барға қанағат ететін халықпыз ғой дегенмен де. Бәлкім осы үйде отырсын, оразаны үйде ұстап отырсын деп ниетпен осындай бәлкім басымызға төнген осындай жағдай болып жатқан шығар. Ал енді менің айтарым әзірге осы, Динара, ең бастысы ауырмаңыздаршы. Ақпаратыңызға рахмет, Бірлік. Елордадан тікелей қосылған әріптесім Бірлік Берікұлы.